الله سبحانه وتعالى اختار للنبي صلى الله عليه وسلم افضل نسب. Аса жоғары Аллах пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямға ең керемет шыққан текті таңдады. Ихтар лаху афзал балад Мекка. Аллах тағала пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямға ең жақсы қаланы таңдады. Әр ол Мекке қаласы. Афзал дин. Ең жақсы дінді қалады ол ислам діні. Афзал китаб, бәл әнне хазал китаб насих ли куллил кутуб. Ең жақсы кітапты таңдап бұйырды, ол да болса Құран, ол Құран барлық кітаптардың күшін жойды. Афзал сахаба, радуаллаху алейхим. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямға Алла тағала ең жақсы сахабаларды нәсіп етті. Афзал умма. Пайғамбарымыз Нәби саллаллаху алейхи ва саллям. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямға Алла тағала ең жақсы үмметті берді. Уътия хаза ан-наби саллаллаху алейхи ва саллям ма лам юъта ахад мин ал-анбия ва ар-русул алейхим ас-салату ва ас-салам. Бұл пайғамбарға Алла тағала басқа пайғамбарлардың еш қайсына бермеген нәрселерді берді. Халилуллах хуа. Ол Аллаһтың сүйіктісі. Фал-хулла канат ли Ибрахим ва Мухаммад алейхим ас-салату ва ас-салам. Және ондай хулла деген жақсы көру, жақсы көрудің ең жоғары дәрежесі ол тек Ибрахим алейхиссалам мен тек біздің пайғамбарымыз Мухаммадқа саллаллаху алейхи ва саллямға берілді.